33 жастағы Алмас Әбдіраев Хромтау қаласының тұрғыны 2002 жылы істі болып шартты түрде 2 жылға сотталған. Арақ ішіп мас күнемдікке салынып кеткесін анасы оны намаз оқуға бағыттайды. Іс материалында оның үнемі әлеуметтік желіде отыратындығы көрсетілген. Ғаламтор арқылы қала тұрғындарын теріс ілімді насихаттап лаңкестік жасауға шақырған. Орынбор қаласынан орыс ұлттарын өлтірейік, себебі олар кәфірлер, Сириядағы бауырларымызды талқандап жатыр деп айтып, оған ұсыныстарын білдірген. Содан кейін 1-2 күн өткен соң Хромтау қаласындағы Подкозной көшесі 5-ші үй мекенжайы бойынша орналасқан Абдыраевтың үйінде жиын барысында Абдыраев өзінің ұялы телефон арқылы ВКонтакте интернет желісіне кіріп, оларға Сириядағы болып жатқан соғыстар туралы бейнежазбаларын және Саид Бурятский мен Ахмат Мединскийдің жихадқа шақыруы туралы әртүрлі бейнежазбаларын көрсеткенін. Алмас Әбдіраев осы жылдың наурыз айында Ресей Федерациясы аумағында жарылыс ұйымдастырмақ болыпты. Бұл қадамға оны Ресейдің Сириядағы антитеррорлық операциясы итермелеген. Әбдіраев ВКонтакте әлеуметтік желісі арқылы үгіт насихат жұмыстарын жүргізген. Әбдіраевқа жазаны өтеу орны болып түзеу колониясының жалпы режимі белгіленсін. Әбдіраевқа қолданылған күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы үкім заңды күшіне енгенше өзгеріссіз қалдырылсын. Қылмыстық кодексінің 62-ші бабына сәйкес Әбдіраевтің жаза өтеу мерзіміне 2016 жылдың 27 мамырдан бастап үкім заңды күшіне енгенге дейін күзетпен ұстау уақыты бас бостандығынан айыру түріндегі жаза мерзіміне 1 күнге 1 күн есебімен есептелсін. Қалалық нөмірі 2-ші сотының судьясы Алдан Темірғали оны Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 256-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша кінәлі деп таныды. Сот Әбдіраевті 4 жыл 8 айға бас бостандығынан айырып, мүлкін тәркілеу үкімін шығарды. Жазасын жалпы тәртіптегі түзету колониясында өтейді. Сот шешімі заңды күшіне енген жоқ. Жанар Датқызы, Алексей Оразов, Тәулік.